Жалғастырайық. Дәріс тақырыбы. Термодинамика. Дайындағандар. Физика кафедрасының профессоры Маженов Нұрлан Ахметжанович. Физика кафедрасының аға оқытушы Сыздықова Зейнекүл Рымбековна. Дәріс жоспары. Термодинамиканың бірінші бастамасы. Идеалды газдың ішкі энергиясы. Майер теңдеуі. Көп атомды газдар үшін адиабат көрсеткіші. Термодинамиканың бірінші басталуын идеал газдардың изопроцесстеріне қолдану. Айналмалы процесстер. Жылу машиналары. Термодинамиканың екінші бастамасы. Термодинамиканың бастауын эквивалентті тұжырымдары. Изобарлық процесс. Тұрақты қысымда өтетін процесс. Изобарлық үдерістеріндегі жұмыс. Мұндағы V1 және V2 газдардың бастапқы және соңғы көлемі. Изобарлық процесте берілген жылу мөлшері. Изобарлық үдерістегі ішкі энергияның өзгеруі. Изобарлық үдерістегі жылу сыйымдылығы. Изотермиялық процесс тұрақты температура өтетін процесс. Изотермиялық процесстердегі газдың жұмысы. P ΔV. Изотермиялық процесстерде берілген жылу мөлшері жұмысқа ғана тең. Изотермиялық үдерістегі ішкі энергия өзгеруі нөлге тең болады. Политропты процесс. Жылу сыйымдылығынан басқа барлық негізгі процесте өзгеретін процесстер. Политропты теңдеуі N политропының көрсеткіші. P көбейтілген V политропиялық көрсеткішіне константа, немесе PV N-1 константа. Изобарлық процесстерде P константа, изотермиялық процесстерде T константа N-1, изохолорлық процесстерде V константа N шексіздікке, адиабаталық процесстерде жылу алмасу 0-ге тең, N тең гамма. Политропты үдерістегі жұмыс. Айналмалы процесстер, жылу машиналары, термодинамикалық циклдер жылуды механикалық жұмысқа айналдыру үшін, сондай-ақ жылуды салқын денеден алу және оның механикалық жұмыстың көмегімен ыстық салқындатуға денеге беру үшін нақты жылу машиналарында болатын процестің мөлдері болып табылады. Жылу энергиясының механикалық жұмысқа, жылу қозғалтқышына немесе механикалық жұмысқа жылу таңастықыш түрлеріндіретін құрылғы жұмыс денесінің ішкі энергиясының өзгеруін әдетті бу немесе газ іс жүзінде жүргізуге асырады. Мінсіз жылу машина атқарылған жұмыс пен оған берілген жылу мөлшері арасында айырмашылығы өзара тең болатын машина. Идеал машинаның жұмысы Карно циклымен сипатталады. Өте баяу өтетін процесстер. Бұл процесстерде күйлері біртекті болады. Айнымалы процесс ол циклдық процесс. Бұл процесс нәтижесінде термодинамикалық дене бастапқы күйге қайтадан оралады. Тікелей процесс цикл кезінде жұмыс оң деп жасалады. А теріс процесс ол бізде жұмыс минус боп аталады. Кері процесс цикл кезінде жұмыс теріс жасалады. Сондықтан дельта А интеграл P көбейтілген дельта V 0-ден кем болады.
терс процесс. Сонмен бізде P, V координаталарында бірден екіге жүреді бізде. Оң процесс кері қарай екімен терс процесс. Қоршалған аудан тең істелінген жұмысқа. Тура процесстерді жұмыс оң, а кері процесстерді жұмыс теріс. Сондықтан бізде мынау процесс 1 мен 2-ні мысалы қызыл сызықпен соның астындағы қоршалған аудан, а көк сызықпен ол қоршалған аудан болады кем. Сондықтан екеуінің айырымы тең болады істелінген жұмысқа. Жылу машинасы сырттан алынатын жылу есебінен жұмыс істейтін мезгілді жұмыс істейтін қозғалтқыш. Жылу машинаның міндеті бөліктері қыздырғыш болу керек, және суытқыш болу керек, и жұмыс істейтін дене. Ол мүмкін газ не бу жатады. А. Q1 жылу мөлшері қыздырғыштан алынады. Q2 жылу мөлшері суытқышқа беріледі. Соның айырымы тең болады пайдалы істейтін жұмысымыз. А.